İslam'da əyilini kol götürüdün erkekten tömen erkek yok. Bilip anızlar. Əyilge küşü jetedin erkek deydi ondaydı. Erkekke küşü jete almaydın. Onu bişara deydi. Sebebi közüminin, sözüminin baskarsa kol götürüdün de kajeti yok. Әйел кісіге көзіменен тік қарасаңыз да жылайтын адам өзі. Негізі, сөйтіп басқарсаңыз, сөйт басқарылады да. Әшейін тік қарасаңыз, 2 минуттан кейін өзінен өзі сыңсып айтады. Бірақ соны істей алмайтын еркектерге мен таңым бар. Анау бейшара сөйлей алмай, ақылды сөз айта алмай, сосын бірден жұдырыққа көшеді. Бауырлар, біліп аңыздар. Үйден бірінші кетіп үйренген әйел кісі екінші де кете береді. Үйде еркектің соғуына үйренген әйел екінші де таяқ жегісі кеп тұра береді. Осы нәрсе өмір бақи қалады. Дұрыс, пайғамбарымыз оны мүлде сызып тастамаған. Әйел кісіні ұруға дінде орын қойылған, бірақ ол шариғи бір үлкен нәрселерменен, себептермен. Оның өзінде де бетіне ұруға тыйым салған пайғамбарымыз. Бетіне, жүзіне ұруға. А біздің кейбір жігіттер әйелін екінші көрмейтінде ғып тепкілейді. Әй, бауырлар, әйел деген ол ана ғой. Түсінесіз ба? Ана. Сіздің балаларыңыздың анасы. Сол балаларды тәрбиелейтін адам. Жарайды. Ақыры белгі беріп тұр екен, бір-екі жылы сөзге қоймады, қаттық сөзге келмеді, ақыры болмағасын барып, енді бір-екі кішкентай күш көрсетсеңіз мақыл, бірақ енді оны екінші тұрамайтындай ұрудың қажеті жоқ қой. Одан кейін мен таңым бар, сондай қып төмпештеп алып, қайтадан мен сені сүйдім күйдім дейді. Анау әйел кісі де соған әйтеуір мәз оған. Таң қалам мен өз басым ондайды көрмеймін енді Құдай сақтасын да, бірақ сондай нәрсеге өте қатты таң қалам бауырлар. Шыны керек, әйелдің жүзінен ұруға тыйым салған бауырлар.